Тоқу үшін біз не істедік? Сызбаларымызды сызып алдық. Бәріміз қараңдаршы. Міне, осындай сызбаны сызып, яғни бұл бізге не үшін керек? Өрнектерімізді дұрыс пайдалану үшін керек екен. Біз сызбаны санап отырып не қыламыз? Тоқимыз. Сонда біздің өрнегіміздің барлығы не қылады? Анық түседі екен. Ал енді, балдар, біз жұмыс істеп жатқан кезде қауіпсіздік ережесін сақтауымыз керек. Оң қолымызбенен бігізді ұстаймыз. Бұны кез келген жерге тастап кетуге болмайды. Үйде тоқып болғаннан кейін, үйде пайдаланамыз ғой, тоқып болғаннан кейін бұны биік жерге қоюымыз керек. Себебі өзімізден басқа адамдар болатын болса, ол не қылады? Бір біріне бір жеріне тығып алу керек мүмкін. Одан кейін өздері де жұмыс үстінде, осы үйлерінде болсын, мектепте болсын, бұны аса құпия пайдалану керек екен. Бір бірлеріне сабақ үстінде ойнап, бүйтіп не қылуға болмайды. Содан кейін, балдар, бір бірімізге сымды немесе крючокты беріп жатқан кезде қай жағына береміз? Былай ұстап беруіміз керек екен. Қауіпсіздік ережесін мұқият сақтауымыз керек екен. Енді, балдар, сабақтың соңында өзімізге бір кері байланыс жасайықшы. Мынандай сұрақ бар: тоқыма бұйымдарын немен тоқимыз? Сым және бізбен. Сыммен және бізбен, сол бізбен арқылы тоқимыз. Тоқыма бұйымдарына қандай жіптерді пайдаланамыз? Айтшы. Жұқа, қатты. Жұқа және қатты жіп. Неден жасалған жіптер? Мақтадан. Тағы? Мақтадан, жүннен. Жүнді біз түрлі түсті бояуға бояймыз, балдар, иә. Сонымен қатар бізде синтетикалық жіптерді де не қыламыз? Тоқыма бұйымдарына пайдаланады екенбіз. Ал енді берілген тапсырманың барлығын үйде орындаймыз. Сызбамен есептеп отырып, өзіміздің тоқымаларымызды не қыламыз? Аяқтап келеміз. Сабақ түсінікті болды ма? Бүгінгі сабақ сендерге ұнады ма? Өздеріңе қай жер ұнады? Не ұнады? Нені үйрендіңдер? Үйге арналған әртүрлі әшекейлер жасауға болады. Өзі жақындарына жасап беруге болады. Бас киім, шарф тоқып беруге жақсы болады. Өзімізге арнайы бас киімменен мойнымызға салатын шарфты да тоқуымызға болады екен, иә? Өте керемет. Ал сау болыңдар барлығын.